Anne babaların en büyük üzüntüsü çocuklarının beslenmesi için yeterince para ayıramamak. Öğrenci Veli Derneği, Veliler'e göre de her iki öğrenciden biri okulda açlık çekiyor. Velilerin sırtındaki yükü OECD rakamları da ortaya koyuyor. Efendim, çiftçinin maliyet yükü sürekli artıyor. Ekim yapamayan bile var. Tarım Bakanı Vahit Kirişçi ise doğru yerinde, dozunda yapılırsa tarımın en çok kazandırabilecek sektör olduğunu söyledi. Kengaytirish yo'lidagi muhim voqelik deya e'tirof etildi. Shuningdek, O'zbekiston-Singapur munosabatlarini yangi bosqichga ko'tarishga qaratilgan muzokaralar olib borildi. Muhim hujjatlar imzolandi. Yaqin istiqbolda hamkorlikni kengaytirishning asosiy yo'nalishlari belgilandi. Umumiy qiymati 5 milliard dollarga yaqin sarmoyaviy bitimlar va savdo shartnomalari imzolandi. Tashrif doirasidagi barcha tadbirlar tafsiloti hozirgi sharhimizdan o'rin olgan. Qarabağda faydalı yataqların qanunsuz istismarına və bundan irəli gələn ekoloji fəsadlara qarşı Azərbaycanın qeyri-hökumət təşkilatı fəallarının aksiyası davam edir və özü də günün istənilən vaxtı istənilən hava şəraitində. Ekofəallar haqlı tələblərinə israrlıdırlar. Yol isə təbii ki açıqdır. Bugün də ərazidən həm Beynəlxalq Qırmızı Xaç Komitəsinə, həm də Rusiya Sülhməramlı kontingentinə aid nəqliyyat vasitələrinin maneəsiz keçidi təmin olunub. O yana biz Xitay məsələləri haqqında partiya halqığan mütəxəssislər komitəti qurub, özümüzün partiyasından bolmasa mı, Xitay məsələsində partiya halqığan mütəxəssislər komitəti qurub, Amerika Xitayğa tartquzub qoyğan, növbətdə Xitayda işləp çıxırılıb atqan 100 minlığan sahələrdəki xidmətlərini qanda qılıb Amerikağa qaytırıb gediş məsələsi üstüdə izdinməyiz. Біріккен Араб әмірліктеріне жасаған ресми сапары барысында бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев әмірліктердің вице-президенті, премьер-министр, Дубай әмірлігінің билеушісі Шейх Мұхаммед бен Рашид Әл-Мактуммен кездесті. Парашютпен секіру кезінде әскери сарбаз қаза тапты. Оқыс оқиға бүгін Астана маңында әскери оқу-жаттығу барысында болған. Қорғаныс министрлігінің мәліметінше қайтыс болған жауынгер әскерге 2022 жылдың көктемінде Қарағандыдан шақыртылған. Оқиғаның толық мән-жайы әзірге белгісіз, қазір анықтау шаралары жүріп жатыр. Assalomu alaykum, hurmatli odamlar, qarashda va baqi betarab yurdimizdagi tadbirlar ham xabarlar bilan tanishtirgan vatan xabarlari gaplashmoqda boshlaymiz. Mehribon odamlar, shuning bilan vatan xabarlari peshimizda jamlaymiz. Berqaror davlatning tayyib yamining qalqinishi davrini ata vatanimizda Turkmaniston ehli vaqtlarda o'tishiro etsin. Ehli o'tishning o'zining bo'lsa xalqning behvidi bor, chunki bizning yurdimizda davlat odam chindir. Xo'shlar bo'ling, edidilashlar. Әтлік соқылу тұрмағында бұйылға түп мақсат болып, өлім кетімлеріні кеміту тұра. Мұндай көрсеткішлер бойынша Татарстан, Россияда 16-шы орында. Иділ бойы федераль округында ісі қолық Озайу статистикасы ең түбән болған түбек сонала. Сәлеметлік соқылу тұрмағындағы оңышлар ғам кемшіліклер қоқында бүгін министрлықның елі коллегисінде сөйлештілер. Бұрышларыны Рөстемің Ниханов белгіледі. Дәвала учреждениелерін табиплар білен тәмін ету, қызмет көрсету сифатын яқшырту, ауруларыны болдырмай қалу, күнүзек мақсатлар болып қала. Толырак Гүлнәр Сәйфетдинова. Бүгін Ош оқиясына 9 жыл болды. 2010 жылы 10 июньға қараған түні чағымшылдарының әрекеттер ішке ашып, қылымдар бойы бірге түтін бұлатып келген тұрғындар қағылышқан. Қырдал өте тездікте чыңалып, құралды чыр-чатақта 400-ден ашық адамдың өмірі қиылып, 1000-ден ашық ғимарат өрттелген. Бүгін июнь қоғасында шейіт кеткендердің елесіне арналып тұрғызылған енелердің көз жасы мемориалының алдында Құран оқытылды. Жергілікті атқамінерлерінің айтымында 9 жыл мұрда қоға болған аймақтар толық қалыбына келтіріліп, 80 ұлттың өкілдері ынтымақта күн кешірушуде. 40 градуслы халқындарда фатирдарда небары 13 кіне градус ылылық. Үфінің Блюхер 6 кәсір 1 ұрамында яшаушылар тұрлақ коммуналь қызметтер үшін уақытында төлеп барғала, фатирдарда сыдап тұрғыз халқын. Хабарсыбыдығы Гүзәл Ишкенина юртта яшаушылармен ұсырашты. Башқұртыстандың табиғи парк һәм құрсаулықтарында қыраға енліктерге ем таратты ойыштырыла. Инспекторлар оларды хауа тұрышы қырыслықтарынан араларға тілей. Қарлы ямғыр, буран һәм сатлама хауықтар хайвандарға азық табуды қатмарлаштыра. Премш эш эрни вишленне май чылайжы уявганове пригеманзада гайры бол. Шабахта хош бір саманда азайлер хан.
Пелю бараган журценешниде себе республикара калгал ишлеще. Чавашенри вишеш кула палыртын денде маларах юзаса бдерня. Взем канаши муниципалы округри вырыска спикших шкуля, епрешри икеме шкул, варнарды муниципалы округын нурыс шкуля. Кунберге прависо журнинже ирниларура бльдерджеш. Синоптик сен бльдерне дырых вырым-вырынба градусник рика дарду вадырбилек градус таран аяларах пулна. Шартлама себенге патнеде есеші дерет. Чаваш республикен сывлық сықлавен министерствен пресс-службе бльдерне дырых, шулдалық пушланы рамба 22-ді шин томилдерне.